Елімізде енді салық бойынша қарызы 17 мыңнан аспайтын азаматтардың есеп шоты бұғатталмайды. Заңнамаға осында өзгеріс енгізілді. Ал берешек толық өтелген жағдайда банктер шығыс операцияларын жандандыруға құқылы. Тақырыпты іскердің ісі айдарында әріптесім Назерке Тоғжан жалғастырады. Елдегі машина жасаушылар шикізат құнының көтерілгеніне алаңдаулы. Бұлай жалғаса берсе, ісіміз мүлде тоқтап қалуы мүмкін деп дабыл қағуда. Биыл 5 айда қарағандылық зауыт жылдағыдан 17%-ке аз өнім өндірген. Оған металл нарығындағы ахуалдың тұрақсыз болуы себеп. Жыл басынан бері металл илегі 30%-ке қымбаттаған. Зауыт басшысы Жәнібек Байғабыловтың айтуынша, бар гәп Қытайда. Аспан асты елінде пандемияның алғашқы толқынынан соң құрылыс күрт көбейген. Дегенмен удай баға Қазақстанда ғана байқалады дейді ол. Отандық кәсіпорындардың дені келісім шарт негізінде жұмыс істейді, сондықтан зауыт дайын өнімді белгіленген құнмен уақытылы жеткізіп беруге міндетті. Алайда бұған көбінің шамасы жетпей жатқанға ұқсайды. Айта кетейік, қазір өңірде машина жасаумен 31 кәсіпорын айналысады. Негізінен тау-кен өндірісіне қажет бөлшектер жасап шығарады. Оның елдегі өнеркәсіп өніміндегі үлесі 3,8% шамасында. Денсаулық сақтау жүйесін дамыту бойынша Қазақстан NAMBO рейтингінде 95 елдің ішінде 58-ші орында. Сарапшылар еліміздегі медициналық қызмет сапасын 59%-ке бағалап отыр. Оған кадрлардың біліктілігі, емдеу мекемелерінің жабдықталуы, емдом құны сынды бірқатар талаптар кіреді. Бұл ретте ТМД елдері ішінде Ресей, Украина, Беларусь, Әзербайжаннан көшілгер екенбіз. Ал үздіктер қатарын Тайвань, Оңтүстік Корея, Франция құрайды. Медицинасы кенжелеп қалған Венесуэла деген болжам жасалған. Айта кетейік, елімізде алғашқы 3 айда денсаулық сақтау саласында 546 миллиард теңгенің қызметі көрсетіліпті. Басым бөлігін Алматы тұрғындар алған. Дәрігердің көмегіне сирек жүгінетіндер солтүстік Қазақстанда тұрады. Сондай-ақ, биыл халықтың емге деп өз қалтасынан шығарған шығыны 31,15%-ке артқаны байқалады. Бұдан былай салық бойынша қарызы 17 мыңнан аспайтын азаматтардың есеп шоты бұғатталмайды. Заңнамаға осындай өзгеріс енгізілді. Ал берешек толық өтелген жағдайда банктер шығыс операцияларын жандандыруға құқылы. Ресми мәліметтерге сүйенсек, салықтан жиі жалтаратындар Алматы тұрғындары. Олардың мемлекет алдындағы қарызы 5,1 миллиард теңгеге жете қабыл. Әсіресе көлік салығын төлемеу деректері тыйылар емес. Ол барлық берешектің 90%-ын құрайды. Азаматтарға ыңғайлы болу үшін бүгінде төлем жасаудың бірнеше жолы қарастырылған. Атап айтсақ, есалық азамат, егов порталы, екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшалары мен қазпошта бөлімшелері арқылы іске асыруға болады. Елде ішкі туризмді дамыту мақсатында субсидияланатын әуе рейстерінің саны ұлғайтылды. Енді отандастарымыз Нұр-Сұлтаннан Балқашқа аптасына 10 рет, Алматыдан Балқашқа 13 рет қатынай алады. Билет бағасы 9 мыңнан басталады. Ақтау-Көкшетау бағытындағы рейс саны 5-ге көбейді. Азаматтық авиация комитеті хабарлағанда, Елорда мен Талдықорған арасында да бюджеттік әуе желісі іске қосылады. Бұдан бөлек Түркістаннан Ақтөбе және Талдықорғанға тұрақты рейс санын кемінде екеуге арттыру жоспарлануда. Енді валюта бағамына тоқталайын. Доллар 427 теңге 43 тиын, евро 508 теңге 6 тиын, ресей рублі 5 теңге 74 тиын. Жаңалықтар реті бүгінше осылай түсілді. Аман сау болыңыздар.